Елімізде киноиндустрияға қатысты жаңа заң қабылданады. Үкімет отырысында отандық киноның бүгіні мен болашағы талқыланды. Осы салаға еңбегі сіңген актерлер мен режиссерлер келелі кеңеске қатысып, пікірлерін білдірді. Қазақ киносының жеткен жетістігі мен кемшілігі қайсы? Қандай өзгерістер қажет? Тараптар пікірін таразыға салған әріптесім Асқарбек Қазанғаптар қатысын. Министрлер кабинетінің бүгінгі мәжілісі бұрынғылардан өзгерек. Көбіне көгілдір экраннан көріп кинодан тамашалайтын елге танымал өнер майталмандары үкімет үйіне жиналды. Еңбегі ерен кадр сыртындағы режиссерлер де алқалы жиын ортасынан табылды. Әңгіменің әлқиссасын мәдениет және спорт министрі тарқатты. Пожалуйста, видео. Министр есеп берген жарты сағаттың ішінде үкіметтің мәжіліс залы кинотеатрға айналғандай. Арсланбек Мұхамедиұлы отандық фильмдердің трейлерін көрсетіп шықты. Елде жыл сайын 35 компания 250 кинокартинаны жарыққа шығарады. Оның ішінде телевизиялық және жеке жобалар бар. Соңғы 3 жылда министрлік ұлттық фильмдердің өндіріс аясында 100-ден астам туынды түсірген екен. Кинотеатрлардың жинауын 10 миллиард теңгені құраса, оның 7%-дан астамын қазақстандық фильмдерден тұрады. Жалпы кинопрокат көлеміндегі отандық фильмдердің үлесі 6%-ды құрайды. Отандық фильмдердің басынан әлі күнге дейін дауарылған емес. Қыруар қаржыға түсірілген көшпенділер талай сынның астында қалды. Ол баста бірнеше серияға жоспарланған, кейін қысқартылған, кеше ғана жұртшылыққа жол тартқан Алмас қылыш туындысы да әупірімдеп жүріп, әрең аяқталды. Халық әртісі Асанәлі Әшімовтың айтуынша, даудың басы киноны түсіруге бөлінетін ақшаны кесіп тастаудан басталады. Көп нәрсе жетіспей жатады. Смета бекітіледі, плановая отделді. Соны кейде автоматически жартысын қырқып тастайтын болады мынау Минфиннен. Сосын жартысын өздерің табыңдар дейді. Қайдан табамыз қазір? Қазір ешкім әлгі спонсорлар да жөнді жоқ қазір. Әшімов барлық режиссерлердің жанды жерін дөп басып айтты. Рүстем Әбдірашев те алдымен қолбайлау болған қаржы жайы шешілсе, көпшілік көңілінен шығатын дүниелер көп болатынын жеткізді. Ел ағалары, сіздер қолдап осы жолы бір дұрыс бюджет беріңіздерші. Өйткені қиналып жұмыс істейсің, қол жетпейді. Былай тартсаң аяғыңа тартсаң басыңа жетпейді, басыңа тартсаң аяғы жетпейді. Бюджет демекші, 2016 жылы қазақ фильмге 3,3 миллиард теңге бөлінген. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 2 есеге аз. Жиында көтерілген тағы бір мәселе елдегі кинозалдардың аздығы. Бас аяғы 93 кинотеатр болса, көпшілік тек 247 экраннан фильм тамашалайды. Жылына орташа 9 миллион адам киноға барады. Бізде 17 миллион халқы бар Нидерландыда 900 кинозал бар. Бір жылда 33 миллион адам кинотеатрға билет сатып алады. Тағы бір сорақылық қазақ тілді фильмдердің прайм-тайм кестесінен табылмауы. Осы және өзге де өзекті проблемаларды шешу үшін енді киноиндустрияға қатысты заң қабылданатын болады. Тараптар пікірін таразыға салған үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев бұл мәселені жіті бақылауына алды. Кино это бизнес. Кино бұл бизнес. Әңгімені осыдан бастау керек. Егер қайтарымы болмаса, онда әрине даму болмайды. Сапалы туынды түсіру үшін тиісінше қаржыландыру қажет. Киноиндустрияны қолдау шараларын қайтадан қарап шыққанымыз жөн болар. Киноиндустрияға қатысты заң қабылданса, бұл салада серпін болары сөзсіз. Сонымен қатар премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев аудан орталықтар мен моноқалаларда көптеп кинотеатр ашу қажеттігін айтты. Осыдан бірнеше жыл бұрын даму қоры жергілікті жерлерде кинозалдар ашуға жеңілдетілген несие беру туралы өз ұсыныстарын айтқан еді. Бірақ одан бері орнынан қозғалған көш байқалмайды. Асқарбек Қазанғап, Ануар Тәуекелов, Ержан Қанапиялы, Хабар 24, Астана.